Тамыз айының 22 жұлдызында Қазығұрт ауданында қайырымдылық іс-шарасы болып өтті. Жалындар Асыл қоғамдық бірлестігінің төрағасы Сардор Исманов қоғамдық бірлестіктің мақсатын қалай ұйымдастырғаны жөнінде толық ақпарат беріп өтті. Іс-шара барысында аудан орталығындағы 25 отбасыға мектепке қажетті құрал-жабдықтар мен компьютерлер табысталды. Болашақ, Ысқылов, Сатпаев мектептерінен келген социологтар жас еріктілердің көңіліне жылу нәрін сыйлап, ыстық лебіздерін білдірді. Сентябрь айында бір үлкен акция өтті. Мұнда біздің Сатпаев мектебіміздің 11 отбасыға почти 30 мың көлемінен продукты тараттық. Барлық продуктысы бар. Енді ең ақыры туалетный бумагасына дейін тараттық. Рахымдар істеген жұмыстарына, белсенділіктеріне, олар барлық жағын меңгеріп жатыр деп ойлаймын. Себебі сабақты да, қоғамдық жұмысты да. Кешегі күнде де күннің ыстығында базардың алдында тұру оңай емес. Қанша ата-ана кетіп жатыр, қанша бала кетіп жатыр. Соны ұялмастан өз жұмыстарын белсенді атқарып жатыр деп ойлаймын. Рахмет Сардар, жұмысын алға жалғаса берсін. Бір нәрсені айту керек. 3 сағат мына микрофонды алып, біздің әзірге қыздарымыз тоқтамайды ғой. Сөз соңында айтарым, еліміз тыныш, келешек ұрпағымыз аман, жанашыр азаматтарымыз көп болсын. Жастардың жарқын болашағына бірлесе жол ашайық.